Достар, Шығыс шаһар Өскемен қаласы Кішітау. Міне, Мәнібақ Сақалдан сіздерге бір қызықты оқиға және де бұл басқа адамдарға сабақ болсын. Мәнібақ Сақал, және сіз айттыңыз, әруақ туралы, әсіресе мына бейітте жолда келе жатқан жүргізушілерге бір кеңес айтыңыз, Ақсақал. Енді тегінде атам қазақта ол қандай бір аруақтардың тұсынан бейіттің қасынан шауып өтпейді екен, атпен келе жатқанда. Сонда оң жақ аяқты жөңкеден шығарып жіберіп, сол мен дағы түбінде енді сол қалай дейтін, мен де сол ортаңда болам деген құсаған иә, сөйтіп аруақтарға сиынып өтеді екен. Оны мен бұрыннан естіп біліп жүрген, бірақ дағы оның бір өз басымдан өткен жағдайды айтайын. Осында Атамекенге келгеннен кейін 3 жылдан кейін мотоциклменен чектен 90 шығарып, үлкен зираттың қасынан өте бергенде мотоциклді атып жіберді. Мотоцикл тікчан шығып кетті. Мен бұрын 10-15 жыл мотоцикл мінген кісімін, бірақ сол жерде мидай жазық дала. Мидай жазық, ол аруақтың соққанын өзім білдім. Бірақ сол жерде мына ұштым, оң жақ иығым екі жерден сынып кетті. Содан түрегеп, артында бажам келе жатқан, бажама содан кейін қасында бір бала бар еді. Әпке, мотоциклді ұстайсың ба дедім, ұстайым деді. Мотоциклдің бір жерінде біттей дақ болған жоқ, менің тек иығым екі жерден сынып кетті. Содан